Ақсай қаласында цифрландыру үдерісі жоспарға сай жүргізілуде. Қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бағытында бейнекамералар орнатылып, сапалы интернет пен ұялы байланыс торабы іске қосылған. Мыс кабельдер талшықты оптикаға алмастырылып, тұтынушылар жаңа технологияның игілігін көруде. Қоғам қауіпсіздігі басты назарда. Бүгінде моноқаладағы көпшілік орындарда, тұрғын үй аулаларында 210 бейнебақылау камерасы іске қосылған. Жол апатының алдын алу мақсатында смарт қорғау жүйесі енгізілген. 15 автоматты жылдамдық өлшегіш құрылғысы жол бойындағы тәртіпті қадағалайды. Атқарылған жұмыстарға облыс қазынасынан 700 миллион теңге қаражат бөлінген. Телекоммуникация саласы бойынша да бірқатар іс-шара қолға алынған. Байланыс операторлары тарапынан Димитрова, Қарашығанақ ауылдарында осы 90 айының соңында және де қаңтар айының соңында Димитрова және Қарашығанақ ауылдарында Билайн компаниясының базалық станциялары орнатылатын болады. Базалық станциялар орнатылды, енді қосылу жұмыстары жүріп жатыр. Ақсай қаласында 10-ға жоқ базалық станция орнатылған. Бұл ұялы байланыстың сапасына оң әсерін тигізуде. Қазақтелеком компаниясы да жаңа технология бойынша жүйелі жұмыс жүргізуде. Мыс ADSL технологиясын оптикалық желге биыл Шанхай ауданында, шағын ауданында оптикалық желілерге ауыстырды. Енді келесі жылы ауқымды жоба Қазақтелеком компаниясының тарапынан барлық мыс кабельдерін оптикалық желге ауыстыратын болады. Жауапты басқарма инвесторлармен тығыз байланыста. Бүгінде жеке секторға сапалы байланыс орнату бойынша ақпараттандыру жұмыстарын жүргізуде. Жуырда Смарт қала Орал жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жасалған келісім шарт негізінде тұрғындар қоғамдық көліктерде электронды төлем жасау мүмкіндігіне ие болады. Ернұр Кнама, Ербол Меңдіғалиев, Қалбек Ақрап, Ақжайық ақпарат.